Биыл Костанай облысы 1500-ға тарта шетелдік туристы қабылдаған. Ауасының өзі дертке дауа, келбеті көркем, табиғаты тамаша Тобыл өңірінде демалуды жөн санайтын саяхатшылар елімізде де жыл санап көбейіп келеді. Танымалдылықты арттырып, тұрақты табыс көзі болатын туризм саласын дамытқан шипажайдың бірінде тілшіміз болып қайтқан еді. Костанай облысында 4 демалыс үйі, 2 туристік база, 7 балалар лагері бар. Алайда ақындардың жырын айналып, қылғаламшылардың шабытын оятқан атақты Ара Қарағайдың орны бөлек. Астықты аймақ Костанайда бір кездері тыңгерлер демалатын нысан салу керек болды. Сөйтіп, Қарағай мен қайыңы, Шыршасы мен сыпсыңы сыңсыған сұлу өңірден қолайлы орынмен тұщысу көздері ізделе бастады. Геологтар сөйтіп жүріп, Ара Қарағайдан минералды су көзін тапты. Минералды су шипажайдың салынуына себеп болды. 160 метр тереңдіктен шығатын қайнар талай дертке ем. Оның бір қасиеті асқазанға жақсы, бауырға жақсы, ішек құрысқа жақсы. Осы мен адамдар яз болған кезде келеді, бауыр ауырған адамдар келеді. Өтінде аспалин дейміз, холецистит, панкреатит, гастрит қойын, солар емдейміз суменен. Минералды тұзды табиғи қоспа қарабатпа құйылған ванна буын сүйек ауруларына шипа. Сауықтыру орнында 22 түрлі емшара жасалады. Жүрек қан тамырлары қант диабетіне дауа болатын құрғақ көмірғышқыл ваннасы еліміз бойынша осы нысанда ғана бар. Емнен бөлек демалыс, спортпен шұғылдану, көңіл көтеру үшін де қолайлы жағдай жасалған. Сосында мұнда болған демалушылардың 80% қайта келеді. Екінші рет келіп тұрым Ақтөбе қаласынан. Бұнда маған ұнайды, балдарға внимание көп екен. Былтыр мен бірінші немеремен келіп, бір немереммен. Бұл екі, үш немеремен келіп отырым. Алатауда болды, Көкшетауда болды, Қостанайды көргеніміз жоқ еді. Сол үшін бұл жақта да көрейін деп келіп едік. Бұл жақта ана жақтан кем емес, керемет екен, табиғаты мол, күшті. Шипажайда батылдығын сынағысы келгендерге экстрим алаңы дайын. Бұл да жастарды қызықтырудың бір тәсілі. Осыдан 5 жыл бұрын мұнда жылына 7-8 мың адамға қызмет көрсетілсе, былтыр келушілер саны 14 мыңға жеткен. Оның 10% шетелдіктер. Десекте туризм саласына облыста әлі де серпін насихат керек. Облыста 117 туристік фирма болса, соның дені шетелдіктермен жұмыс істейді. В области есть что посмотреть. Ішкі туризмді дамытуға облыста мүмкіндік көп. Ол үшін бірінші кезекте қаржы салып инфрақұрылымды дамыту керек. Жасыратыны жоқ, Қостанайда тұрып өлкетану мұражайына бармайтын адамдар бар. Демек тұрғындардың өлкемізге деген қызығушылығын ояту да маңызды. Өңірде биыл көрсетілген туристік қызмет өткен жылға қарағанда 6% өскен. Алайда мұнымен шектеліп қалуға болмайды. Туризмді дамытуда Қостанайдың игерілмей жатқан тыңы жетерлік. Абылай Маудан, Бермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, 24 кезет.